қатысушыларымыздың қатары бүгін біраз толықты. Жаңа қатысушылар ауырып жатқан қайтан келді ортамызға. Бір қошемет деп қояйық. Және жұмыс аптасы басталды. Көңіл күйлерің қалай жалпы? Не жаңалық? Жалпы, сенбі күні Жаннұр кәдімгі көзіне жас алып отыр еді. Неге елдің бәрін таңдайды, мені таңдамайды деп? Бүгін қалай кішкене басылдың ба? Басылдым, бірақ әлі де қатты үміттімін. Бүгін үміткер келетін шығар маған. Бүгін үміткер міндетті түрде келетін шығар деп бізде үміттенеміз, бірақ келмей қалса не болады? Өзім шақырам дейсі. Тағы да шақырам дейсің ба? Шақырам, любой жігітті шақырам. Үш табылы нүкте, бір болайық нүкте, кейзет. Я, Абылай, сен қалайсың, Карина мен? Е, жақсы, кішкене сырқаттанып қалдым, бірақ ол ешнәрсеге әсер бермейді. Мен өзім позитивно жүремін ғой қайсыда. Бір айлықтарыңды тойладыңдар ма? Тойлағанда тойлаған жоқпыз негізі. Неге? Кеш шығып болды жұмыстан. Жұмыстан кеш, бірақ бардым, барып, көңіл бөліп. Бізде бәрі жақсы. Жоқ, бардың көңіл бөлдің дұрыс қой, бірақ бір тосын сый, сол күнді ерекшелендіретін бірдеме, білмеймін. Бір қатты бір ештеңе болған жоқ. Енді тым болмаса жоқ дегенде бір гүл шоқтарын берген шығарсың қызға? Yeah, yeah, ондай болды. Гүл шоқтарымен құтылдың. Енді алдағы уақытта болады деген енді. Алдағы уақытта бір жылдығын тойлаймыз енді деп отырсың ғой. Бұйырса. Бұйырса, бұйырса. Енді бір жылдыққа дейін шыдасаңдар. Міндетті түрде шыдайды деген үміттемін. Жаннұр тағы не айтарым? Осы кеше демалыста енді мен Инстаграмда қарап отырмын да. Сосын жаңа Ақерке жаңа өз-өзіне эфирде подарка жасайды деп маған бір оқырманым жіберген. Соны сұрайын деп едім. Ола жаңағы қайырлы күн баршаларыңызға. Жаңағы бір екеуміз, Ерасыл екеумізге сыйлық келген болатын ғой. Негізі ол переписканың барлығын көрсете аламын. Инстаграмда тұр, сақталып тұр. Ол кісілер маған өздері жазған болатын. Ерасыл екеуіңіз қосылып жатыр екенсіздер, сіздер үшін көремін. Бір сыйлығым бар еді деп айтты. Мен сол кезде Ерасылдың өзіне де айтқам, осындай біздің қолдаушыларымыз бізге сыйлық жібергісі келіп жатыр екен дедім. Сол кезде жауап бердім. Я ондай эфирге жібере салыңыз дедім. Болды. Өз-өзіне сыйлық беріп жатыр деген ол сенің сыйлығың ба? Жоқ, ол енді жоқ, ол маған біз екеумізге біздің қолдаушыларымыз сыйлық жібергісі келді да. Сөйтіп маған жазған болатын сіздерге, осылай сыйлық қолдаушы ретінде сіздерді көріп жатырмын, қосылып жатыр екенсіздер. Сізбен бірге жылап, сізбен бірге қуанып жатырмыз деген кезде мен Ерасылға айтқан болатын сол күні. Яғни ақпарат дұрыс емес, бұл кешінімен де қолдаушылардың беріп жатқан сыйлықтар. Менде перепискалар бар барлығы. Өзіне өзі емес ешқандай. Өзіне өзі емес дейді жаңа. Бізде түрлі ақпарат келеді ғой, негізі адам жел болмаса, шептің басы қимылдамайды дейді ғой, значит, бірдеңе болып тұр ғой, өздеріне көрсету үшін сыйлық жіберіп жүрсіздер деп, өз басымда негізі ойлап жүр едім, сондай хат келді, и сосын мен дәл солай ойладым. Мен айтайын, Шақмырза. Айза мына жерде. Жаннұрға айтамын да, қашаннан бері сен саған солай жазды екен деп айтатын болғансың эфирде, сол жазған адамдардың пікірлері негізінде қаншалықты орынды деймін де. Я сыйлық қашаннан бері бір адам солай жазды екен деп сен сол пікірді эфирде айтатын болғансың деп ойлаймын да. Қаншалықты ол орынды? Сен білесің то, что бартер деген дүние бар, келіседі деген сияқты ғой. Сол үшін де енді сен өз-өзіне сыйлық жіберді деп асыла сілтеп айтудың керегі жоқ. Көзге көре алмайсың шығарсың. Жалпы Жаннұр сен жылап отырсың ғой алдынан бері. Подожди, мен айтып алайыншы, тұра тұршы. Мен айттым да Жаннұр алдында жылады ғой суббота күні, маған үміткер келмейді. Жыладың, иә, мүмкін сені біз аяған шығармыз, бірақ деген сен жылағаннан кейін келу керек қой, бірақ неге келмейді сен білесің ба? Потому что сен оның алдында қаншама рет қырылдың, ұрыстың, қаншама мінезіңді көрсеттің. Жалпы сен жалпы көкпет жоқ, көкпеттің бір түрі ғой Жаннұрда, енді ішінде де мінезінің баршылық қой, білеміз ғой қандай қыз екенінді. Арайдың да бір арайдан енді кем қалмайды ешқандай. Айза, мен қанша қырылсам да әлі күнге дейін саған жете алмадым, өкінішке орай. Жаңа Айза айтып жатыр ғой, Жаннұр қашаннан бері ортаға шығаратын болған жазған әңгімен. Сенің ісің ғой негізі, сенің міндетің ғой ол ортаға шығару деген. Ренжіме, енді Жаннұр алып кетті. Жоқ, енді гүлдерім туралы шығарғанда ол енді шынайы
шынайы оқиға осы жақта болған дүние. Ал жанрдікі мүмкін өзіне құрастырып алған шығар ойынан. Енді қалай құрастырып алған? Онда жазған нәрсені ортаға айтып тұр ғой. Сосын сен жаңа айтып жатсың ғой, арайдан тық қалмай деп. Бір как будто на жерде сен там ұрыспайтын, бірақ қыз құсап сөйлеп отырсың ғой, бірақ енді арай мен айтқан жоқпын ғой, мен мүлдем ұрыспаймын деп. Мен айттым, иә, мен келісем, мен де ұрсамын дедім. Мен жасырмаймын мұны, бірақ сендер менен де қалыспайсыңдар негізінде. Сенен қалысып, неге сенен қаласамыз? Сен аузыңа келген оттап атқанда сенен қаласпайсың. Иә, енді мен не айтып тұрмын саған, тек кішкене естіп айзанға түсініп тұр енді, ассалаумағалейкум айтқан баршаңызға, бірақ жаңалық Жаннұр пікір айтса орындайтады, нақты айтады да точкасын айтады. Сендер сияқты құрдамаса қырылып кетпейді. Сосын бір бала жобасын осы жерінде мен қатты ырза боламын да. Мысалы маған бриллиант керек, анау керек, гүлдерді аяққа тастап жүреді да, осы жерде үміткері келмей адамды өз сабасына түсіріп сабырлыққа келіп қарапайымдылық қылады. Сол жеріне рахметім бір бала жобасынышы. Күшті. Бір үлкен мысал келтіреді дейсің ғой, бірден сабақ береді дейсің. Кәдімгі осы планкта жүрген адамды кәдімгі өз орнына түсіріп қарапайым болады. Иә, Лара. Қайырлы күн баршаларыңызға. Жаңа Жаннұр ең бірінші сөзін бастап кетті ғой, ағырке өз өзіне сыйлық жібереді деп. Ол оны мысалға саған жазған адам ағырке өз өзіне жіберсе, оны ағырке ғана біледі. Сен жазған адам қайдан біледі деп кішкене логично ойлап, ол сұрақты қоймай қоюға да болады ғой. Саған да гүл келді ғой мүмкін. Сен де жіберген шығарсың өзің е деп. Бәрі шығады бұл жақтан кәдімгі. Сәкен, Сәкен. Е қайда айтпақшы? Е Китайда ма? Сұраққа былай жауап беріп кеткім келеді. Сәкен, мен негізі енді таңнан кешке дейін біз осы студияда көп уақытымызды өткіземіз ғой. Және эфирға шықпаған сыйлықтар өте көп. Оны кенженің өзі біледі, кенже күтіп алып жатқан. Өйткені мен үйде емеспін, үйде күтіп алатын ешкім жоқ. Сосын студияның адресін беремін, кенже өзі күтіп алады, мен сырттан ақ аламын. Мына жаққа шықпай жатқан сыйлықтар өте көп. Сол себепті мен осында жүргеннен кейін осы жердің адресін беріп, өзімнің керек заттарымды алдыртамын. Ал егер үйде болсам, үйіме алдыртамын. Онда тұрған ештеңе жоқ. Қалайсыздар? Жаңа бір ауыздарыңыздан шығып қалды бартер деген. Студияға келетін сыйлықтар ол кәдімгі сыйлық ретінде келу керек. Ал сіздер, мен сіздерге оны жарнамалап беремін деген уәдемен сіздер студияға зат алғыза алмайсыздар. Жоқ, мен олай алдырмаймын. Өйткені ақерке, сендердің сыйлықтарың есіктің аузына келмейді. Ол сыйлықтарды алу үшін біраз жерге дейін жүріп бару керек біздің редакторлар. Бірақ редакторлардың басқа да жұмыстары бар, басқа да шаруалары бар. Сендердің енді білмеймін, жарнамаға алған заттарыңызды күнде барып күтіп алатын адам жоқ, өкінішке орай. Енді жарнамаға алған заттарды дегенде бірақ сыйлық келді ғой, сол бірақ сыйлық. Жоқ, енді сонда да сен айтып жатсың ғой, енді мен көбісі шыққан жоқ қой, студияның есіктің алдынан шықпай алдым. Студияның адресін беріп алғызам дегенің қате болады, ақерке. Өйткені сен енді үйде болатын шығарсың, жоқ, кешкі уақытта, кешкі уақытқа қарай алу керек, таңғы уақытта. Өзіне барып сұрадым, сенің ала аласың ба өтініш, осындай осындай бір алыстан келе жатқан еді, мен алмасам уақыт енді көрермен келіп алу керек болды. Кенженің тұра тұршы бөлмей. Кенжені жаңа уақытын сұрап аламын, саған удобно ма деп, ыңғайлы ма, алып берші өтініш деген сияқты. Енді басқаларға енді барып өтініш айта алмаймын ғой, өйткені бір неде отырғаннан кейін кенжемен жақсы араласқаннан. Сосын иә дейді, сонымен ешқандай бір кедергісіз болды. Мақталма, дұрып повезет біреу ортаға шығып кетер дейсің. Мен түсінбей отырмын да, мына жерде егер де өз өздеріне сыйлықтар алып келетін білетін болса, мына жерде қабылдаған кезде немеге таң қалатынын білмеймін да. Андай түр жасайды да, бізге сыйлық келді, білмейміз андай не істеп тұр. Білетін болсаңдар, нақты қабылдамайсыңдар ма? Актерлық шеберлеріңді көрсетпей. Біз ақмақпыз ба? Осы жерде сендер ақмақсыңдар ма? Таңғалдық солай ба деп. Сыйлық это всегда приятно, айтыңдаршы. Және де бартерға келген болсын, қандай келген болсын, ол сыйлықтың аты сыйлық. Біз жарнама жасап, оларға реклама жасасақ, ол біздің атымыздан рахметіміз. Және де білмеймін, не үшін мына жерде шығарып жатсың осы теманы, Жаннұр? Көре алмай жатсың ба? Саған мысалы даже бартерға да сыйлық келмейді, мысалға айтсам. Не то что жай. Мен өзіме керек затты өзім сатып ала аламын, бартер емес. Сендер бартерді өздеріңе оқырмандарымнан, қолдаушыларымнан сыйлық деп алу деген қаншалықты дұрыс, ол дұрыс емес қой. Сендерді кәдімгідей шын жүрегімен қолдап беру керек. Өтірік ә деп күшті болып эфирде көрінгенге мәсіңдер ма сыйлық алып? Бірақ енді біз анық қанығын айта алмаймыз нақты қалай болғанын. Бірақ енді бізге де ондай хабарламалар келеді. Содан кейін оны эфирде талқыламай жасырып қалсақ, сендер жасырып отырсыңдар дейді. Енді қазір ақерке өз жауабын беретін шығар, өйткені бізге де келді мынандай дүние. Бұл жаңағы не ғой? Иә, бартерге салып берсеңіз, жас кәсіпкерді қолдау мақсатында бізде именной сағат кез келген дизайнмен жасап деп өздері ұсынысқа шығып жатыр. Иә, сәлеметсіз бе? Барын сағат берейін дейді. Сізге қандай күнге жіберейік? Ертең после обеда дайын болады, сол кезде жіберсек ыңғайлы ма деп сол кісі өзі сізге жазып жатыр. Иә, өзі сізге жазып жатыр. Бұдан басқасы бар ма?
Сізге қай күні жіберек деген панделік эфирге жіберіңіз болшы, бірақ ішіндегі фонды черный однотонный атымызды е, аха, екі сағатқа осылай жасақ, е, әрине жарайды. Яғни келісіп атсыңдар, осылай осылай болсын деп, аха. Реклама бірден эфирден шыққаннан кейін, Ақерке ханым бүгін курьер үлгірмей қалыпты, ертең алып келсек, аха, жарайды, ертең сіз бүгін жібересіз бе, я қайлы күн, бүгін доставка болады деп, сол жаңағы кенжеге айтқан дүниең осы ғой, аха, түсінікті. Айт етпеңізші деп жазып қойыпты. Сосын Сүйінбай, аха, егер телефон алмасақ осы нөмірге хабарласын, мен эфирге кіріп кету мүмкін деп түсіндіріп жатыр. Обязательно записка жазыңыз, Ерасыл Ақерке қолдаушыларынан деп. Жарайды. Сіз қашан жібересіз? Уақыт айтып қой. Онда тұрған не бар? Вот. Және осы кісі неге бұны жіберіп жатыр дейді ғой. Яғни мен жаңағы сыйлығымды жіберіп қойғаныма біраз уақыт болды. Бірақ жаңағы уәде етілген сторис салынбады. Неге салғызбай жатсыңдар, айтыңызшы. Ақеркеге салсын, жарнамасын деген сияқты дүниелерді бізге жазғаннан кейін бізде түсінбей қалдық. Яғни қалай болсын деп. Негізі мен ол кісілермен сөйлескен болатырмын, сөйлестім. Негізі басында перепискада қарасаңыз, ешқандай договор болмаған. Просто салып бересіз бір жарнама ретінде. Және де сыйлықты алған күні ертесіне тағып, просто рахмет деп жазып салып қоя салғанмыз сұранысын. Содан кейін маған ол кісі, сіз неге сөйлеп салмадыңыз, сіз неге бізді осындай-осындай скидкаларды айтты. Өйткені ол негізі басында маған өздері ұсыныс жасаған кезде айтқан жоқ та, осындай-осындай условияға біз жұмыс жасаймыз, сіз келісесіз бе, сол кезде жібересіз бе. Жай өздері жібергендіктен мен тек аккаунтын отметка жасап, сөйтіп рахмет деп жібере салғам. Оған олар қанағаттанбай осылай жасап отыр ғой енді. Қалай енді қанағаттанбай, Ақерке? Сіздер қызықсыздар. Бұлар өздерінің кәсіптерін де түскен кезде мысалға, бұл жерде бұл көңіл ретінде қолдаушылардан келген сыйлық ретінде жіберетін ниеті жоқ ол кісінің. Ол кәдімгідей өзінің бизнесін дамыту үшін, сіздер арқылы көбірек сағат сату үшін, көбірек аксессуар сату үшін саған жарнамаға беріп жатыр бұл дүниені. Ал сен енді бір суретпен салып видеомен салып аккаунтына рахмет көп-көп деп сағат деп жазып сөйтіп жасағанмын негізі. Ал ол кісіге негізі сөйлеп салу керек болды да, содан кейін шарттар өзгеріп жатыр ортасында. Ол кезде бірақ негізі өзіңіз де білесіз ғой, реклама жоқ, шарттары өзгеріп жатыр емес, жалпы шарттары условияны олар өздері жазып жіберу керек, келісілмегендіктен мен өзімнің қалауымен жаздым оны. Келісілмегендік, өйткені ол жақтан ондай тарап ештеңе айтылмағандықтан. Бірақ Ерасыл, онда тұрған не бар дедің ба? Онда тұрған ештеңе жоқ, өйткені мысалы Ақерке мына жерде отырып және халыққа бір өзінің бір блогы арқылы өзінің бір пайдасын тигізіп атқаннан кейін Ақеркеге осындай бір қолдаушылардан осындай дүниелер келіп жатыр. Неге басқаға келмейді мысалы? Значит, Ақерке өте интересный адам. Енді мен ойлаймын да, мысалы. Онда тұрған ештеңе жоқ, наоборот, ол өте жақсы. Мен ойлаймын да, мына жерде қолдаушылардан жазыңызшы дегені, ол мысалға егерде сол бизнестің атын не дай болып мына жерде айтып қалса, бұл жерде жарнама болып қалады, бұл өзінің аккаунтында ғана жарнамалайды, өзінің сол бизнестің аккаунтында. Жақсы қолдаушылардан деп халықты өтірік алдап алған екенсіңдер, халықты ақымақ қылған екенсіңдер, хотя бы алған заттарының жарнамасын дұрыстап жасап жүріңіздер. Жауапкершілік деген болу керек қой, инстаграм бар, лицо бар деп жаңа бизнесін жүргізіп жатқан адамдарды неге қылмай, жалындырмай. Жаңа ғана Ерасыл айтып жатыр ғой, бұда тұрған не бар деп. Бұда тұрған біраз нәрсе бар. Осы біздің жобаға келіп сын келеді, қатысушыларға сын келеді, жүргізіп жатқан мына жерде Шахкерім мырза мен Камила ханымға сын келеді тұра тұршы. Енді жаңа айтып жатыр ғой, енді онда тұрған не бар, не бар деп. Көп нәрсе ғой. Негізі онда осы жерде барлығымыз отырып алып оқырманымыз бар екен деп жарнамаға келісіп алып осы жерге онда отырғызып жібере берейік. Запискеге жаңағыдай қолдаушылардан деп салыңыздар деп. Просто неге жібермеске? Неге жібермеске? Ау? Олардың қатарында сен барсың ғой. Мен олардың қатарында жоқпын. Аллаға шүкір, маған келген кезде өзімнің арнайы қолдаушыларым бар. Ол қолдаушылардан жаңағындай құрт, тәтті деген сияқты келеді. Мен бірақ осы жерде бірде бір жібермеппін. Ол 5-ші маусымда бір рет келген, жаңа үйде ешкім болмаған кезде мен осы жерде жаңағындай адресін жіберген және ол шықпаған. Ол шықпаған. Бекінде, брат, шықпаған. Қазір сендерге сенеді. Расымен сенеді, мына жерде отырсыңдар, айтасыңдар, ой, аккаунты күшті, анау күшті, ол адам сіздерге сенеді.
Басқа-басқа ағын кез, сен жақсы жүргізесің о аккаунтты. Сен жақсы жарнама жасайсың. Әдемілет деп бермейсің бе, ол кіші де разы, сен де разысың, болды. Сен осы жерге, мына жерге саған тәтті кегіңді есінде ме сыртта тұрған кезде, да? Берші, дәмін көрейін деген кезде. Жоғы, бұл рекламаның заты деп, өзің айтқан. Жоқ, өйткені менен қатты. Тында, мен үшін бермеймін. Өйткені қолдаушылар ренжіген болатын, саған келген зат неліктен басқалар талап жеп қоя береді деген сияқты қып. Одан кейін мен тұрдым да, менің ауызымнан тұра-тұр. Реклама деген шыққан жоқ, мен айттым. Реклама деген шыққан, Бекші. Мен тиіспендер, мен осы затты толық қанған қазір салуым керек. Өйткені қолдаушыларым жіберіп тұрғаннан кейін менен сұрайды. Ол записка бар ішінде қарасаңдар. И ол бірақ аккаунттан келеді, The Bekish Fan деген аккаунттан келеді. Сондықтан үйтіп көре алмаушылықпен қажет емес жігіттер. Мен бартерге алатын дүниені эфир сыртында да аламын, ол нәрсе былай айтсасың. Жаңа сен айтып жатсың да, типа біз жеп қоя береді деп фаным айтып жатыр дейсің да. Жоқ, именно сен жемейсің, сен жемейсің, сен жемейсің. Абылай қорқа. Ешқайсы тиіскен жоқ, кім тиісті айтсаңдаршы, біз жедік деп конкретно. Үйтіп айтудың жала жауының қажеті жоқ. Жоқ, кімге тиісті дедің? Жаңа айтты ғой. Жоқ, абылай сен барсың бол әңгімеде. Жоқ, сен общий айтып отырсың ғой жерде. Тыңдашы сен, кішкене тыңдасай сен кәдімгідей қазақ киіп отырсың ғой. Мына айтамын да, бұл жерде енді подарок келген кезде біз дәм алыс дейін деп әңгіме шығады, содан кейін қандай шарт жоқ қой, мысалы сендер жарнамаға заттар алмаңдар деген. Е, ол болатын дүние. Бірақ негізі неге қолдаушылардан деп сыйлау керек? Яғни мысалы ол саған беріп тұр ғой, яғни сіз жарнама жазсаңыз, мен саған белгілі бір мүлік беремін. Ол енді сенікі. Енді мен Ағыркенің атынан Ерасылға сыйлаймын деп берсең де ешкім ешқандай сөз айтпайтын еді ғой. Яғни Ерасыл, менің саған сыйлығым бар, бартылға алған, келісілген, ақшасы төленген осындай сыйлық, міне екеумізге арнап, бірі сағат саған, бір сағат маған деп. Жалпы содан кейін жаңағы наным сенімдерге қалай қарайсыз? Яғни сағат сыйлау бір ара қатынастың тоқтауына ықпал етеді деген бір сенім бар. Оған сенесіз бе, жоқ па? Жаза кеттіңіз, ал біз жарнамадан кейін үміткерлерді қабылдап бастаймыз.
Нұрсұлтан Нұрбердиев. Қош келдің. Қош көрдің. Студиямызға келгеніңе рахмет. Не жаңалық? Жаңалықтар көптеп естіп отырмын негізі. Иә, Аллаға шүкір, жаңалық өте көп. Міне, міне, осы ғой жаңалықтар. Нұрсұлтан орта республика сарайы ғой. Иә, Алла қаласа енді жаңалық көп. Соның бірден бір жаңалығы мінекей 7 октябрь республика сарайында өзімнің жеке. Ойбой, шашу, шашылып отыр мына жерде. Иә. Және де сіздерге енді арнайы шақыртуымды алып келдім. Ой, рахмет, керемет. Енді менің ойымша бұл әр әнші үшін ең жаңағы үлкен қадамдардың бірі, республика сарайын жинап, өзінің жеке шығармашылық кешін өткізу. Сәттілік тілеймін, өте керемет өтсін. Иә, жақсы өтетініне еш күмәнім жоқ. Сонымен Нұрсұлтанның концерті болайын деп жатыр, сондықтан міндетті түрде бақылаңыздар, келіңіздер, керемет бір ән кеші болады. Иә, Нұрсұлтан, көп рахмет, студиямыздың есігі қашанда ашық, жаңа әндер, жаңа туындылар болып жатса, міндетті түрде бір болайық студиясына. Рахмет, көрермендеріңіз көп болсын. Иә, қошемет деп қояйық, және шығарып салсақ, мына жаққа қарай. Рахмет. О, мына жерде Камила, саған деген 4 билет бар екен. Концертке барады екенбіз ғой, алашасы. Жетісі күні болады екен. Иә. Сөйтіп енді біз жалғастырайық жаңағы ағырке. Сен жаңағы наным сенімдерге сенбейсің бе? Сағат деген жаңағы арақатынастың тоқтауының белгісі деп жатады. Негізі мен ондай нәрсеге сенбеймін. Жаңағы ондай ырымдарға қатты сенбеймін. Және де бірақ та енді сеніп тұрсам да, бірақ мен емес қой оны сыйлап жатқан, оны бізге сыйлады. Мен Ерасылға өзінікін, өзімдікін өзіме алдым болды. Ол сендерге сыйланған деп ойлайсыз? Яғни мен сыйлаған деп ойлаймын. Мен сыйлаған жоқ, бізге сыйлаған. Сәкен неге өйтіп ойламайсыз? Ол сыйланған емес, өзі қаны переписканы шығардыңдар ғой, ол бартер болды. Мысалы, маған да сыйлық келді, сол кезде Нұрлан екемізге бір Қарағандыдан, Сатпаевтан, Жезқазғаннан келіп жатырды. Сол кісілер вообще жазады бізге, бірақ отмет етпе дейді. Біз шын жүректен беріп жатырмыз дейді. Шынмен сүйіп саламыз, біз саламыз, отмет етпейміз, рахмет деп. Бірақ негізі олар салмақ қойшы дейді. Кәдімгі бізді даже рахмет айтпай қой, ең бастысы сен алған кезде қуанғанымызды көремін. Сол сияқты болса жақсы да, ал егер сіздер бартерге алсаңыздар, ағырке оны жауапкершілікті алып, кәдімгі сөйлеп салу керек, бірінші рет жарнама жасап отқан жоқ. Жарайды, айтсаңыз сен былай қара, былай сала салсаң, саған адам бармайды оған. Өйткені сәл болса да адам бару керек, оның да саудасы өту керек қой. Соны ойласаңдаршы, өзің алдым болды, кидім. Олай эгоист болмау керек, олар да ойлап, сәл болса да салық. Маған да жарнама түседі, сол кезде мен жауапкершілікпен, мен адам бармай қалса ұялам, жартысы ақшасын қайтарып беремін, шын айтайын, құдай тұр ғой. Өйткені өтпей қалса мен жарнамам, өзім қысылам. Деген әңгімелерді жүргізеді қатысушылар, содан кейін сен осы жаққа жаңа танымалдық жинау үшін келдің деген кезде ренжіп қалады. Не қызық негізі әңгіме, бірақ енді біз негізгі өзіміздің қызметімізге көшейік. Бірнеше күннен бері сырқаттанып жатқан Даниярдың қалған